Сәлеметсіздер ме оқушылар? Жақсы. Біздің бүгінгі кезекті сабағымыз. Қал жағдайларыңыз қалай, жақсы ма? Жақсы. Олай болса, қазір барлығымыз тақтаға шеңберге тұра қояйық. Шеңбер болып тақтаға тұра қояйық. Ыстық алақан әдісі. Біздер бүгінгі күнімізге жақсы бір тілек айтайық. Мен сенің Қатырайдым. Рахмет. Аян, көңіл кейін ашық жатырмайсың. Рахмет. Рахмет. Сабағына 5-пен оқы. Рахмет. Бейбіт жүзіңнен күтіп берсін. Рахмет. Ерасыл сабағында 5-пен оқы. Шерхан аспаның ашық болсын. Рахмет. Сырым күнде жадырып жайнап жүрген. Рахмет. Опам етесің. Опам сабағында 5-пен оқы. Рахмет. Айгөркен бүгінгі күніне сәттілік. Жақсы оқушылар, барлығымызға сәттілік тілеймін. Енді қолымызды жіберейік, осы жерден топқа бөлінеміз, қалаған орнымызға жайғаса қояйық. Біздер өткен сабақта қандай тақырыптар өтеді оқушылар? Дұрыс бөлшектер білеміз ба, иә? Білеміз. Бүгін енді араласқандар деген тақырып өтетін боламыз. Енді үй тапсырмасын тексеру бойынша бізде мынандай қызықты тапсырмалар бар. Көрініп тұрмай бәрімізге? Иә. Мынандай бөлшектер бар. 12-ден 3, 5-ден 3, 3-ден 8, 18-ден 18 деген сияқты осындай бөлшектер бар. Енді машинаға бірге тең бөлшектерді тие дейді. Машинаға бірге тең бөлшектерді тие. Тағым айтады. Я сұрам. 8-ден 8-ден 8. Дұрыс па оқушылар? Иә. Шерхан. 18-ден 18. Бейбіт. 11-де 11. Дұрыс па оқушылар? Иә. Я Ерасыл. 19-ден 19. Жақсы. Барма тағы? Я 9-дан 9. 9-дан? 9-дан 9. Я Ұлпан. 21-ден 20. Тағы бар ма? Жоқ. Жақсы. Машинаға бірге тең бөлшектерді тиеді. Сонда бірге тең бөлшектер дегеніміз қандай бөлшектер екен? Алдыға бөлімінде бірдей. Жақсы, өте жақсы. Келесі, бірден үлкен бөлшектерді вагондарға жүктейміз. Бірден үлкен бөлшектер. Тағы кім айтады? Иә, Айгөркем. 3-ден 8. 3-ден 8. Иә, Ерасыл. 2-ден 3. 2-ден 3. Бейбіт. 12-ден 13. Аян. 4-ден 7. 4-ден 7. Тағы кім айтады? Иә, Ұлпан. 2-ден 5. 2-ден 5. Тағы ұятсан. Иә, Инабат. 5-ден 3 бола ма? Бұл қандай бөлшек оқушылар? Дұрыс бөлшек. Иә, айта ғой. 2-ден 30. 2-ден 30. Тағы. Иә, Махамбет. 99-дан 195. Болды ма? Жақсы. Біздер бірден үлкен бөлшектерді вагондарға тиеді. Сонда оқушылар қандай санда бірден үлкен болады екен? Қандай бөлшектер? Иә, алымыз үлкен бөлшектер. Олар қандай бөлшектер болады? Бұрыс бөлшектер. Ал дұрыс бөлшектер дегеніміз бірден қандай болады? Бірден кіші болады. Үлкен бола ма, кіші бола ма? Кіші. Жақсы оқушылар, біздің бүгінгі тақырыбымыз аралас сандар. Дәптерімізді ашып, бүгінгі тақырыбымызды жазайық. Жақсы, жаздық болса, бүгінгі сабақ мақсатын тыңдап өтейік. Бүгінгі мақсатымыз аралас сандардың анықтамасын білу. Бұрыс бөлшекті аралас санға, аралас санды бұрыс бөлшекке айналдыру.
жалпы аралас санның анықтамасын дәптерімізге жазып алайық. Бөтен бөліктен және бөлшек бөліктен тұратын сан аралас сан деп аталады екен. Дәптерімізге жазып ала қояйық анықтаманы. Bötен bölükten және бөлшек бөліктен тұратын сан аралас сан деп аталады. Енді анықтамасын тұттай қарай қояйық, иә? Бөлшектерді аралас санға айналдыру үшін не істейміз бірінші? Алтымен бөлу керек. Иә, сосын 9 бөлімде аралас санның бүтін бөлігі болады. Қалған бөлшек бөліктің алымы ал бөлгіш бөлімі болады. мынандай мысалға келтіруге болады, иә? Жақсы. Содан кейін аралас санның бүтін бөлігін бөлшек бөлігінің бөлігіне бөлу керек. Шыққан бөлігіндегі бөлшек бөлігінің алымын қосып, алым етіп алу керек. Бөлшектің бөлігін өтпей, бөлім етіп, сол күйінде қалдырамыз. Мысалдар келтіруге болады. Жақсы. Кез келген натурал сандарды да аралас сан түрінде жазуға бола ма? Болады. Мысал келтірейік. Мысалы 10 деген санды аралас сан түрінде жазу үшін мен оны қалай жазуға болады? 9 бүтін, мысалы 8-ден 8 деп жазуға болады. Тағы да 9 бүтін нешеден жазуға болады? 5-тен 5. 5-тен 5. 9 бүтін 7. 9 бүтін 7-ден 6-тан 6 болады. деп осылай жазуға болады. Тағы басқаша бір сандар бар. Мысалы 8 6-ны алсақ 6-ны қалай жазамыз? 5 бүтін 4-тен 4. 5 бүтін 4-тен 4. Тағы бір сан айта қойыңдар. 8 қалай жазамыз? 7 бүтін 6 деп осылай бүтіндігімізге болады. Жақсы. Енді келесі тапсырма көршімен бөлістіре болады. Мына аралас сандарды цифрлармен жазуымыз керек. Қазір соны жұртпен орындай қояйық. Altı bölüm, bütün yazalım. Bunu yazalım. Hatta orada koyalım. Onu götürürüz. Toptan 2,5 kilo olsun. Böyle değil mi? Altı bütün diskin tuğdu. Bu bir kıyım altı. 10 bütün 8'de 1. Сегіз бүтін 7-ден 3. Он бүтін 100 бүтін 92-ден 5. Дұрыс па оқушылар жазғанымыз? Жақсы. Қазір оқулығымызды ашып 415-ші есепті қарай қояйық. Оқулығымызды ашып 415-ші есеп. Тақтадан да көрініп тұр. Орындай қояйық орнымыздан.
Ұтып қойған ба? Орындап болса, болдық па? Болғандарымыз қолымызды көтере қояйық. Болды ба? Жақсы. Кімге тақатын келе қояйық. Әке. Бірісі болған. Көмірде күні білеге. Айтамын. Екі бүтінлер, екі күні. Неге? Себебі? Жақсы оқушылар барлығын шығардық қой, ә? Жақсы. Міне, жауабын қарай қояйық жақсыдан. Апа дайындалсын. Жақсы, келесі ойын, күн сәулесі ойыны деп аталады. Мына жерде ойынға түсініп отырыңыздар балалар. Қалай деп ойлайсыңдар? Жетіні 9-ға бөлеміз, жетіні 5-ке бөлеміз, жетіні 3-ке бөлеміз. Дұрыс шығамасың ба? Кім айта қояды? Айта қояды. Сонда ана жерде 9-дан 63 деп ойлайсыңдар ба? Жетіні 5-ке бөлгенде 35, 5-тен 35 шығады. 5-тен 35 шығады. Дұрыс. Шерхан. Жетіні 3-ке бөлгенде 20 шығады. 3-тен 20 шығады. Бірден айта қойыңдар, неше келеді? Бірден айта қояды, неше? Екіні 7-ге бөлгенде 30. Жоқ, бірден айта қояды. Бірден айта. 14-ті, иә. Айгөркен. Бірден айта. 8-ден 26 дейді. Дұрыс па? Келесі. Кім айтады? Иә. Келесі. Иә. 98. 14-тен 98 дейді. Болды ма? Иә, инабат. 6-дан 47 дейді. Иә. Келесі. Бейбіт. Нешеден? 21-ден 147 дейді. Дұрыс па? Дұрыс. Дұрыс. Жақсы, өте жақсы. Сабақты бекіту әдісіне бүгінгі не үйрендік? Соны біздер мына жерде ашық жерлеріне жазамыз. Бүгінгі сабақ туралы ойларыңыз не білгілерің келеді, не үйрендік? Сол туралы жазамыз. Оқушылар, біздер бүгін қандай тақырып өттік? Араластандар. Сабағымыздың мақсаты қандай еді? Араластанды. Білдік бі араластанды қандай араластанды? Оның қандай бөліктері болады екен? Бүтін бөлігі сосын? Бөлшек бөлігі. Болатын бөлікті? Мен бүгін барлығын шындым, керемет неші. Бүгінгі сабақта барлығын
Бүгін енді сабаққа белсене қатыстыңдар оқушылар. Бүгінгі сабақта мына жерде Мадина, Ерасыл, Аян, Ұлпан деген оқушыларға 8 деген балл қойдым. Мына топтан Бейбітке 7 деген балл қойдым. Мына топтан Сығырымға 7 деген балл қойдым. Шерханға, Инабатқа, Махабет, Айбөркенге 8 деген ұпай жинадық бүгінгі сабақта. Үй тапсырмасына нөмір 426, нөмір 427 есептерді жазбалау аяқ. Олай болса, бүгінгі сабағымыз аяқталды.